Бұл қазақ киносының бір туар тұлғасы Шәкен Аймановтың туғанына 100 жыл. Осыған орай орталық мұражай ауқымды көрме ұйымдастырып, тың дүниелерді халық назарына ұсында толығырақ тілшілер қатысын. Қазақ киносының саңлағы атты мемориалдық көрме халық еркесі, талантты режиссер Шәкен Кенжетайұлының ғұмырына қатысты естеліктермен қайта толықты. 20-шы ғасырда қазақ киносын жоғарғы белеске көтерген таңқты суреткер жайлы мағлұматтарды мұражай қазақ фильм киностудиясымен бірлесе жаңғыртқан. Шәкен Аймановтың балалық шағынан басталады, оның туған жері Баянауыл өлкесі, одан кейін ана туған туыстары, атасы, әкесі деген сияқты. Одан кейін барып, Ғабит Мүсірепов Семейге жас дарындарды, таланттарды жинап барған кезде, осы кісі көзіне түсіп, театрға шақырған ғой, драма театрға. Мұны содан кейінгі театрда өткен 20 жылы театрым тағдырым дейтін бөлімде көрсетіледі. Мұның барлығы көрменің бірінші бөліміне тиесілі, ал екінші бөлім тұлғаның тікелей киномен қатысты ғұмырын сипаттайды. Бұл жерде Шәкен шығармашылығының шыңын айналған, атаманның ақыры, алдар көсе фильмдеріндегі кейіпкерлер образына жасалған костюмдер мен сахна декорациясына арналған эскиздері алғаш рет көрермен назарына ұсынылып отыр. Қазақ киносының атасына айналған Шәкен Аймановқа арналған көрмеде саңлақтың тарихи фотосуреттері мен 200-ден астам тұтынған заттары қойылған. Олардың әрқайсысы өзінше сыр шертеді. Көрме Айманов әлеміне жетелеп әкелгендей әсер қалдырады. Көрмеде актер өмірінен сыр шертетін суреттер, жеке заттары мен марапаттары көзге оттай басылады. Тіпті өмір бойы жинаған 30-ға жуық бәкі мен 20 шақты оттықтары да осы жерден орын тапқан. Соңғы бөлім мұра деп аталады. Шәкен Айманов артынан не қалдырды? Оны қазір кімдер насихаттап жүр, зерттеп жүр. Міне осыған байланысты материалдар қойылған. Сонымен қатар, енді көрменің ең фишкасы деп айтуға болады, Шәкен Аймановтың өзінің жұмыс кабинетін біз осы жерге жаңғыртып қоюымыз. Бұл көрмеге Қаскелең ауданының оқушылары да арнайы келіпті. Шәкен Аймановтың жеке өміріне байланысты қызықты туындылармен таныстық. Балаларға ұнады. Балалар жақсы әсер алды деп ойлаймын. Жеке тұлға ретінде ол кісіні тереңірек аз да болса білді. Қара шаңырақ қабырғасында өтіп жатқан көрмені жасақтауға 2 аптадай уақыт жұмсалған. Ұйымдастырушылар бұл шараны жыл соңына дейін жалғастырмақ. Абай Аймағамбетов, Талап Сағымбаев, Алматы телеарнасы.